Өңірде 163 мың гектар алқаптан дәнді дақыл жиналды. Орташа өнімділік гектарынан 10.2 центнер. Әлі жиын терім жұмыстары жалғасып жатыр. Ауырай ашық болса, барлық аудандағы астық ору науқаны осы айдың соңында аяқталуы тиіс. Мамандардың айтуынша, бұл 439 мың гектардан дәнді, 57 мың гектардан майлы дақыл жинау, 11 мың гектардан картоп және көкөніс өнімдерін алу жоспарда. Астық қоймасы дайын, олар қалада және Әйтеке би, Хромтау, Қарғалы, Мәртөк аудандарында орналасқан. Отын мен техника жеткілікті. Күзгі жиын терімге 14 мың тонна жеңілдетілген дизель отыны бөлініп, шаруашылықтарға жіберу бағасы 250 теңге литріне. Қазір уақытта тасымалдау жұмыстары жүргізілуде. Далалық жұмыстарына астық ору науқанына 800-ден астам астық ору комбайндары, 1600-дей трактор, 600-ден астам астық жүк автомобильдері жұмылдырылды.